Астанада салынып жатқан «Жасыл орам» жобасының құрылысы «Экспо 2017» көрмесіне дейін аяқталады. Мемлекет басшысының былтыр тапсырған бұл жобасына ұлттық қордан 44 миллиард теңге бөлініп отыр. Қомақты қаржыға көлемі 200 мың текше метр болатын 13 ғимарат салынады. Тұрғын үйлер мен әкімшілік ғимараттар, саябақтар, сауда, ойын-сауық және әлеуметтік мәдени нысандар бой көтереді. Құрылыс аяқталғаннан кейін тұрғын үйлер азаматтарға 15 жылға ипотекаға беріледі. Жүзеге асырылып жатқан салалық жобалар жайлы Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қоры есеп берді. Тағы бір жоба Шучье қаласында. Онда аумағы 100 гектардан асатын гольф-клуб салынып жатыр. Құрылысы келер жылдың соңында аяқталады. Онда чемпионат санатындағы 18 гольф алаңқайы болады. Туристерді тарту үшін қонақ үй кешені, жабық теннис залы және өзге де нысандар салынады. Барлық стандарт бойынша салып отырмыз бұл проектіні. Жобалап отқан Оңтүстік Кореяның білімді компаниясы кеп, сол арқылы бірге жұмысты бастап жатырмыз. Және бұл территорияда 4 жылда жұлдызды гостиница болады. Қазіргі кезде жаңағы гостиницаның операторларымен сөйлесіп жатырмыз.